Здравствуйте, уважаемые слушатели! Сегодня я хочу рассказать вам про нарушение письменной речи. Сейчас у многих школьников встречаются ошибки на письме. Если у ребенка это стойкие и специфические ошибки, которые не проходят самостоятельно, то мы говорим о дисграфии. Выделяют следующие виды дисграфии. Артикуляторно-акустическая дисграфия возникает в том случае, если у ребенка есть нарушение звукопроизношения, то есть он произносит слово неправильно, и это отображается на его письме. В данном случае необходимо скорректировать звукопроизношение, а потом переходить к коррекции. Акустическая дисграфия проявляется в заменах и смешениях букв между свистящими и шипящими, глухими и звонкими. Здесь работаем над развитием фонематического слуха. Дисграфия, обусловленная нарушением языкового анализа и синтеза, проявляется в следующих ошибках. Здесь встречаются пропуски букв, слогов, их перестановки. Также могут быть добавления букв, может ребенок добавить слог, а также слитное или раздельное написание. Работаем над развитием звукового анализа и синтеза на уровне слова, предложения и текста. А грамматическая дисграфия связана с недоразвитием лексико-грамматического строя речи. На письме это проявляется в неправильном написании окончаний и согласовании слов между собой. Работаем и учим ребенка изменять слова по падежам, числам и так далее. Диспросическая дисграфия связана с трудностями движения руки во время письма. Ребенку трудно выполнить позу или движение при написании буквы. Поэтому на письме происходят замены и смешение букв, сходных по начертанию или имеющих одинаковые элементы. Здесь важно работать над развитием мелкой моторики. Оптическая дисграфия связана с несформированностью зрительно-пространственных представлений. Ребенок на письме зеркалит буквы или добавляет, не дописывает некоторые элементы. Здравствуйте! Я Злоказова Ирина Алексеевна, являюсь директором специальной школы-интерната города Алматы. Школа функционирует с 1962 года. На данный момент в школе-интернате номер 9 обучается 332 ребенка с тяжелыми нарушениями речи. Материальная база нашей школы на сегодня – это 3 здания, которые соединены между собой теплыми переходными галереями. Это учебный корпус, где обучаются дети со 2 по 10 классы, пристройка, где обучаются дети нулевых первых классов, спальный корпус. Дети имеют возможность проживать в течение 5 дней в нашей школе. Учебно-воспитательный процесс обеспечивает 89 педагогов. Из них 87 имеют высшее педагогическое образование. В школе-интернате номер 9 работают педагоги-дефектологи со специализацией логопедия, учителя начальных классов, педагог-психолог, учителя-предметники. В школе-интернате номер 9 функционирует 18 логопедических кабинетов, 23 кабинета начальных школ, 3 кабинета математики, также есть кабинет истории, естествознания, географии, русского языка и казахского языка. Обучение в школе-интернате номер 9 смешанное. Дети обучаются на государственном языке и на русском языке. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Батима Айқын қызы. Осы мектептің мұғалім логопеді болып табыламын. Логопед деген кім? Логопед ол сөйлеу бұзылыстарын түзету маманы болып табылады. Арнайы жаттығулар, тіл жаттығулары, тыныс алу жаттығулары, дыбыс жаттығулары, әртүрлі артикуляциялық жаттығулар арқылы баланың сөйлеу тілі бұзылыстарын түзейтін маман болып табылады.
қандай тіл бұзылыстары бар балалар кездеседі? Дислексия, дисграфия, алалия, афазия, тұтықпа және де басқа да жалпы сөйлеу тілік дамымауы бар балалармен жұмыс жасаймыз. Бүгін сабағымызды бастаймыз. Сабағымызды бастамас үшін ең бірінші қандай жаттығулардан бастаймыз? Тынысал жаттығулардан бастаймыз. Біздің алдымызда ең бірінші не болды? Көбелек. Көбелек тауы. Көбелек не істейді бізде? Ұшақ. Көбелек өзі шығарады. Мұрнынан аламыз, ауыздан шығарамыз. Жарайды. Сізде бұл не? Ұшақ. Ұшақ. Ұшақ не істейді? Ұшақ. Қане ұшақ түсіреді? Келесі бұл не? Торғай. Ұша ма, ұшпай ма? Ұшақ. Қане кетіп торғайды ұшырып, дыбысын шығарады. Соңғы рет. Балалармен жүргізілетін жаттығулардың ішінде бүкіл жаттығулар балаларға өз көмегін тигізеді. Соның әрбір реттілікті сақтай отырып жүргізіледі. Соның ішінде тыныс алу жаттығулары, одан кейін дыбыс жаттығулары және тіл жаттығулары балалардың тілдерінің дұрыс қалыптасуына, дұрыс сөйлеуіне, барлығына дұрыс көмегін тигізеді. Соның ішінде массаждарды айтуымызға болады. Және де ұсақ моторикаға арналған жаттығулар, ұсақ моторикалар тек қана баланың тіл дамуын ғана жөндемейді, сонымен қатар баланың ойлау, есте сақтау қабілеттерін де дамытады.